Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Бүгін біз сіздермен қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша 9 сыныпта көшпенділер мәдениеті қазақтың халық күнтізбесі бөлімі бойынша 8 сабақты өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы қазақтың халық күнтізбесі. Сабағымыздың мақсаты кесте мен сызбаларда берілген ақпараттарды өзара салыстырып бағалау. Бағалау критерийі білім алушылар кесте мен сызбаларда берілген ақпараттарды өзара салыстырып бағалайды. Жетекші сұрақтар. Бірінші, көшпенділерде басқару жүйесі қалай болған? Екінші, туындаған мәселелер қалай шешіліп отырған? Үшінші, басқару жүйесі халыққа қалай әсер еткен? Төртінші, қария неге құтқаруды сұрады? Бесінші, Жәнібек қалай құтқармақ? Білім алушылар, жетекші сұрақтарға жауап береміз. Жетекші сұрақтарға жауап беріп, экранға назар аударамыз. Астрономия, грекше астрон, жұлдыз, номос, заң деген ұғымды береді. Астрономияда физика сияқты табиғат туралы көне ғылымдардың бірі. Оның дамуына, ертедегі адамдардың тұрмыс-тіршілігіне байланысты қажеттілік себеп болды. Ол кезде уақытты, бағыт-бағдарды дәл көрсететін құралдар мен жабдықтар болмаған, сондықтан адамдар күн мен айға, аспандағы жұлдыздарға қарап, жыл мерзімі мен уақытты айыратын болған. Сөйтіп практикалық қажеттілік астрономия ғылымының туына ең басты түрткі болды. Қазіргі астрономияның басты мақсаты аспан денелерінің қозғалысы мен даму заңдарын тағайындау болып табылады. Галактикалардың барлығы да қозғалыс үстінде дамиды, өзгереді, өшеді, қайтадан пайда болады. Бұдан 15 миллиард жыл бұрын әлем болмаған. Қазіргі ғаламат әлем тығыздығы шексіз үлкен, ал көлемі шексіз кіші нүктеде ғана белгісіз заттың жаратылысынан пайда болады. Әлемнің бастауында тұрған жаратылысты астрономияда үлкен жарылыс деп атайды. Расында да, қазіргі жан-жаққа бытырай алшақтап бара жатқан галактикаларда кері қарай қайыра жинақтайтын болсақ, олардың 15 миллиард жылдан кейін бір нүктеде түйісетіндігін ғылым дәлелдеп отыр. Міне, сондықтан әлемнің негізгі құрылымы галактикалардың жасы 12-15 миллиард жыл аралығын құрайды. Галактикалардағы жұлдыздардың жасы да бірдей емес. Олардың центріне жақын орналасқан жұлдыздар кәрі, ал шеткері орналасқан жұлдыздар жас жұлдыздар болып табылады. Біздің галактиканың жасы 12 миллиард жылдай. Күн оның спирал бұтағының шеткері аймағында орналасқан. Тұңғыш рет аспан денелерін жай көзбен емес, арнайы құрал үлкейтуш оптикалық түтіктің жәрдемімен зерттеген итальян оқымыстысы Галилео Галилей болды. 1608 жылы Голландияда денені үлкейтетін дүрбі жасалғанын біліп, оны мен түнгі аспанды бақылап көрейін деп шешті. Ол өзі де бар болғаны кішісі 3 есе, үлкені 32 есе ғана үлкейтетін оптикалық түтіктерді құрастырып, ұлы жаңалықтар ашты. Білім алушылар, сіздерге ұсынылған бейне материалды көріп, 4 сөйлем тәсілі арқылы талдау жасаймыз. Бірінші кезекте көрсетілген бейне материалға пікір білдіреміз. Тыңдалған мәтін бойынша өзіндік пікірін бір сөйлеммен жазады. Екінші кезекте өз пікірін бір сөйлеммен дәлелдейді. Үшінші кезекте пікірін өмірмен байланыстырып мысал келтіреді. Төртінші, жазғандарынан қорытынды шығарады. Яғни бейне сабақ көріп, бейне сабақ бойынша қорытынды талдау жасайды. Келесі кезекте екінші тапсырманы орындаймыз. Айтылымнан кейінгі тапсырма. Оқулықта берілген мәтінді оқып, топта ақылдаса отырып сұрақтарға жауап береміз. Бірінші топ мәтінде не туралы, кімдер туралы сөз болады. Екінші топ қазақ күнтізбесі қалай қалыптасты. Үшінші топ аспан денелеріне қандай ат қойылды. Топтық тапсырмаларды орындаймыз. Білім алушылар, бүгінгі біздің әдебиеттілдік норма бойынша тақырыбымыз ортақ етіс. Қимыл іс-әрекеттің иесі, орындаушысы біреу емес, бірнеше болып,
ССА жырнақтары арқылы жасалатын етістің түрі ортақ етіс деп аталады. Мысалы, Омар мен Оспан хат жазысты. Қыз бен жігіт сөйлесті. Ол бізге үй салысты. Деген сөйлемдердегі жазу, сөйлеу, салу қимылдары бір ғана субъект тарапынан емес, бірнеше орындаушы арқылы іске асатынын көрсетеді. Келесі кезекте қорытынды бөлім өзіндік жұмыс үшін материалды ұсыну кезегінде 5-ші тапсырманы орындаймыз. Қою әріппен жазылған етістіктерді ортақ етістікке айналдыр. Бөлді, бақылады, таратты, белгіледі. Ендігі кезекте дұрыс жауабын салыстырайық. Бөлді, бөлісті, бақылады, бақыласты, таратты, тарасты, белгіледі, белгілесті. Білім алушылар кестеме сызбаларда берілген ақпараттарды өзара салыстырып бағалайды. Ортақ етіс ережесімен танысады. Етістіктерді ортақ етіске айналдырады. Білім алушылар бірін-бірі екі жұлдыз, бір тілек әдісі арқылы бағалайтын болады. Өзін-өзі бағалау немесе өзін-өзі тексеру бөлімінде табыс сатысы арқылы бір-біріне кер байланыс береді. Яғни мен бүгін сабақта білемін, түсінемін, мен жасай аламын деген сұрақтарға жауап береді. Үйге оқулық бойынша 8-ші тапсырманы аламыз. Білім алушылар, бүгін сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет!